Қазақстан әйел қауіпсіздігі үшін қалай күресіп жатыр? Бала-шағасына шудырық ала жүгіретіндерді қалай тиямыз? Қоғам белсенділері заңды күшейту мен зорлық-зомбылық жасаған адамды қылмыстық жауапкершілікке тарту әйел қауіпсіздігінің кепілі емес, ең бастысы өкілетті органдар сапалы жұмыс істеуі тиіс дейді. Қадірлі көрермен, 24 кезет арнасында сұхбат бағдарламасы дәл осы тақырыпты қаузан мақсатында біздің студиямызға Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Ақмарал Серікбаева ханым келіп отыр. Ақмарал ханым, сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай? Жақсы. Дәл осы отбасыдағы зорлық-зомбылық қазір бұрында да қазір де күйіп тұрған тақырыптың бірі болды. Жалпы елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін жаза тағы да күшейтілгенін күні кеше ғана президент мақаласында айтып өттік. Бұл қандай жазалар нақты? Жалпы мен сіздің сұрағыңызға жауап бермес бұрын сұхбатымды мынадан бастағым келеді. Себебі, қазіргі уақытта отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселелері қоғамдағы ең өзекті мәселелердің біріне айналды. Оны өздеріңізде көріп біліп отырсыздар. Оның бірден бір себебі жалпы интернеттің қарыштап дамуына, ақпараттың көбеюіне, әлеуметтік желілердің де үлесі болып жатқандығы деп айтуға болады. Сондықтан бұл жалпы тұрмыстық зорлық-зомбылық деген бұрыннан, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, бұрыннан да бар, қазірде болып жатыр, орын алып жатыр, өкінішке орай. Және Қазақстанда ғана емес, барлық әлемде өзекті бұл мәселе. Ал енді біздің елімізге келетін болсақ, біздің еліміз Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері бұл салада басқа өзіміз қатарлы елдермен салыстырғанда көп шаралар қолданды деп айтуға болады. Қандай шаралар? Қандай жазалар? Ең бастысын айта кететін болсақ, мысалға біздің 1998 жылы президент жанындағы әйелдер ісі және отбасы демографиялық саясаты жөнінде комиссия құрылды. Ол комиссия жалпы қоғамдық ұйымға жатқанмен бірден бір олардың мәселесі әйелдердің құқықтарын қорғау. Сол комиссия құрылғаннан кейін бірінші президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Ішкі істер министрлігінің құрылымында әйелдерді зорлық. Оның барлығы түсінікті. Енді қазір ашып қалсақ әлеуметтік желіде, ғаламторда, Google-да ашсақ, ол информация толып тұр. Бірақ дегенмен қоғам белсенділері не себепті осы әйелге төнген қауіп заң жүзінде көбіне ақсап жатады, неге тыйылмай тұр деп айтады? 2023 жылы жауапкершілік күшейді. Одан не өзгерді? Нақты мен сұрағыма жауап бер. Нақты сұрағыңызға жауап беріп кетейін. 2023 жылы президент тапсырмасымен біз еліміздің қылмыстық және әкімшілік заңнамаларына өзгерістер мен толықтырулар енгіздік. Оның ең бастысы әкімшілік заңнамаға енгізілген өзгеріс, ол біз бұрын егер жәбірленушінің арызымен қана құқық бұзушыға шара қолданатын болсақ, біз 23 жылдың 1 шілдесінен бастап қазір анықтау сипатына көштік. Яғни ешқандай жәбірленушінің арызы қажет емес. Полицияның 1 шілдеге дейін қолы байлаулы болып келген. Себебі бізде жәбірленушілердің 60%-дан астамы арыз жазудан бас тартатын. Оның да себебі түсінікті. Ал қазіргі таңда бізге ешкімнің арызы қажет емес, тіптен куәлердің айғақтары бойынша, бейнекамералардан алынған айғақтар бойынша құқық бұзушылықтың жасалу фактісі бойынша бірден әкімшілік іс қозғалады. Яғни сіздерге қоңырау түсті, ары қарай талқыламайсыздар, бірден әкімшілік іс қозғалады, бірақ соңғы құқықтық бағалауды сот береді. Яғни құқық бұзушылық жасалу фактісі бойынша әкімшілік хаттама толтырылып сотқа жіберіледі, сот шешімін шығарады. Енді әрмен қарай бұл процесс жалғаса береді. Жалғаса береді. Енді сөзіңізді бөлейін, мына жоғарыда айтып өттіңіз, белсенділер қазіргі таңда осы құқық қорғаушылар тұрмыстық зорлық-зомбылықты фемицид деп танып, қылмыстық жаза тағайындауды талап етіп жатыр. Жәбірленушілер арызын қайтып алады дедіңіз, иә? Не себепті қайтып алады? Бұл қоғамдағы ұят деген ұғымның манипуляциясы қысым ба, әлде басқа да бір жағдайлар себеп бар ма? Жалпы әркім оның себебін әртүрлі түсіндіреді. Психологтар да психологиялық тұрғыдан түсіндіріп жатады. Қоғам белсенділері де жаңағы көбінесе жәбірленушілердің қысымға ұшырауына байланысты олар арызды қайтып алады деп. Енді мен ол екі пікірмен де келісемін, жаңағы сіз айтып жатқан фемицидтік тұрғыдағы деген екі пікірмен де келісемін, бірақ мен
дәл осы салада ұзақ жыл қызмет етіп келе жатқан практик қызметкер ретінде айтатыным, өз тәжірибемнен көбінесе жалпы әйел азаматшалар, енді бұл жерде менталитеттік деп те айтуға келмейді, біздің қазақ әйелдері ғана емес, жалпы барлық ұлт, бұл жерде ұлтқа бөлінбейді деп ойлаймын, әйел адам жалпы адамзаттың нәзік жартысы екен, иә? Сондықтан ол өзінің сол нәзіктігін сол жерде сақтап қалады, өзінің ер азаматын өзінен бір саты жоғары санайды, оның абыройын ойлайды. Жалпы отбасындағы абыройын, балаларының алдындағы абыройын, көршілерінің алдындағы, достарының алдындағы абыройын ойлап, ертеңгі күні жаңағы барлық оларды танитын адамдарға, достарына, туыстарына алдында ұятқа қаламыз деп. Сол жаға мен айтып өткенім, қоғамдағы ұят деп аталатын кейбір пікірлермен манипуляцияның ықпалы. Ұят дегенде енді әйелдің өзінің ұялып тұрғандығы емес, оның сол ер азаматтың абыройын жоғарғы қойғандығы деп айтуға болады. Мен өз тәжірибемнен білемін, көбінесе әйелдер өздері ұзақ уақыт сол жаңағы қысымға көніп, отбасыдағы жанжалдан көбіне тек әйелдер, әйел азаматтарға зардап шеге ма? Ерлерден, ерлер қауымнан да арыз өт деген бір әлеуметтік желіде фактілерді оқығанбыз, бұл қаншалықты арыз? Ол қандай арыздар сонда? Айтып кетейін, жалпы... Елім сабады демейтін шығар. Жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы осындай құқық бұзушылықтарды, яғни зорлық-зомбылықтарды барлық қоғам, тіптен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің өзі тек қана ер мен әйелдің арасындағы қатынас және жәбірленушілер әйел деп түсінеді. Барлық қоғам солай түсінеді. Заңда отбасылық тұрмыстық қатынастар саласына ерлі-зайыптылар, бұрын бірге тұрғандар, ажырасқандар және қазір заңсыз бірге тұратындар, сонымен қатар ортақ баласы барлар және туыстар жатады делінген. Сондықтан бұл отбасылық тұрмыстық қатынастар саласына жаңағы қоғам белсенділерінің айқайлап тұрып, әлеуметтік желілерден айтып жүрген 400 әйел жылына өз күйеуінің қолынан қаза табады деп айтып жүрген санының да қазір шындыққа жанаспайтынын айта кеткім келеді. Сондықтан жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы болған құқық бұзушылықтарға да жасалған қылмыстарға да олардың жәбірленушілері тек әйелдер ғана емес, ер азаматтар да болады. Мысалға мен өткен жылдың ғана қорытындысын мысалға келтіріп кетейін, өткен жылдың қорытындысында осы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында орын алған қылмыстардың 115-і кісі өлтіру фактісі. Сол 115-тің 52-сі ғана әйел жәбірленуші. Енді оның қалғаны кім десеңіздер, әрине ер азаматтар. Ал ол ерлерді әйелдері өлтіріп жатыр деп те түсінуі мүмкін, иә, қоғам. Ерлерден қандай арыз түседі әйелдердің үстіне? Нақты мысалға. Енді бізге күнделікті келіп түсетін арыздарға келетін болсақ, олар да солай арызданады. Мысалға тек қана әйелінің тарапынан емес, бір үйдің ішінде бірге тұратын туыстар да бір-бірлеріне арыз жазады. Ағайынды жігіттер, мысалға баласымен әкесі, қызымен шешесі, ағайынды апалы сіңілі қыздар бір-бірінің арыз жазады. Бұл жерде отбасы жанжал дегенде ерлі зайыптылы емес, тұтас бір отбасыны қарау болады. Отбасының кез келген мүшесі жәбірленуші де бола алады, құқық бұзушы да бола алады. Психологтардың үнемі қолданатын термині бар, абьюзер деген. Сосын агрессор. Агрессор, абьюзер жынысқа бөлінбейді, сөзіңізге қарағанда. Олар отбасына бөлек қоғамға қаншалықты қауіпті? Маман ретінде жауап берсеңіз. Отбасынан... Және оларды қалай түзейміз? Отбасынан бөлек қоғамға қауіптілері де бар арасында, бірақ негізінен оларды бір қауіпті қызметкер басқа қоғамда басқа да қылмысты жасайды деп қарауға да келмейді. Себебі олар отбасындағы үйіндегі өзінің жақын адамдарына ғана әлімжеттік көрсете алады, психологтардың пайымдауынша. Ал егер де ішімдікке бізде жаңағы жасалатын қылмыстардың 50%-дан астамы, яғни жартысынан көбісі, мысалға өткен жылдың қорытындысы бойынша 56%-ы ішімдікке мас күйінде жасалған қылмыстар. Сондықтан бізде ішімдікті жасау фактілері көп болғандықтан, олар ішімдікке тойып алып, далаға шығып та басқа қоғамға да өзінің қоғамға қайшы әрекетін көрсетуі тиіс. Сондықтан бұл жерде ішімдікті ішіп алған адамнан қауіптілік кез келген қоғамға да, кез келген адамға да тиетінін айта кеткен дұрыс. Бірақ егер де өздерінің жаңағы агрессорлық мінез құлқын тек жақын адамдарына ғана көрсететін адамдар. Енді жақын адамдарына бізде бір мақал бар. Қол сыңса жең ішінде, бас сыңса
бөрік ішінде деген. Біз кейбір отбасыдағы болып жатқан жанжалда, зорлық-зомбылықта білмейміз. Сосын біздің көп деген ортақ құндылық, ұлттық менталитетте бар. Жаңа жоғарды өзіңіз айтып өттіңіз. Ұят деген ұғым ол кейбірде көп жағдайда кері әсерін тигізіп жатады. Енді біз сырттай білмейміз, ол үйде қандай жағдайлардың болып жатқан. Енді маман ретінде сіз байқайтын шығарсыз, үнемі отбасында жанжал, ыдыс-аяқ сыртырлап, агрессорлардың тарапынан болып жататын ситуацияларды сырт көзге қалай байқаймыз? Ондай әйел қандай болады? Бала қандай болады? Ер азамат қандай болады? Иә, ондай отбасылардың балалары. Біз қалай араша түсе аламыз? Мектептерде немесе балабақшаларда әлеуметтік қызметкерлер немесе психологтар анықтай алады. Бізге де және олардан хабарламалар түседі. Балаларының жаңағы ынжықтығынан, өздерінің ойын жеткізе алмайтындығынан, олардың психологиялық тұрғыдан әлсіздіктері көрініп тұрады. Әрине, бала болғаннан кейін олар өздерінің эмоцияларын жасыра алмайды, өздерінің психологиялық мінез-құлқын мысалға өзінің ортасында дүзеп, мысалға өтірік күліп, мысалға үлкен адамдар мүмкін көрсетпеуі мүмкін, иә. Мысалға көбінесе біздің жаңағы жәбірленуші әйелдер сыртқа шығып өтірік күліп жүріп үйіндегі өзінің жағдайын айтпай ең соңында ауыр салдарларға әкеліп соққан жағдайлар көп болады. Ал балалар өзіне қол жұмсайды. Өзіне қол жұмсайды. Ал балалар ондайды өзінің жаңағы психологиялық тұрғыдан жасыра алмайды. Сондықтан балалар арқылы білуге болады сол отбасында сондай жағдайлар орын алып жатқан. Яғни бұл жерде біз білім беру мекемелеріндегі мамандарға құлақ қағыз. Яғни балаларда мұқият қараса, әрмен қарай бір үлкен құқықбұзушылықтар анықтауға болады. Жалпы жаңа айтып кеттім ғой, біздің елімізде көптеген шаралар қолданылды деп. Соның бірі 2009 жылы біздің елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы туралы заң қабылданды. Сол заңның субъектілерінің бірі білім беру органдары және денсаулық сақтау органдары. Сол үшін біз денсаулық сақтау органдарымен де тығыз қарым-қатынас жасаймыз. Мысалға, әсіресе отбасылық дәрігерлер бар ғой қазіргі. Жаңадан бала босанған, бала босанған әйелдің үйіне барады міндетті түрде, медбикелер барады аралап аптасына бір рет. Сонда да солардыға бізге хабарлама беруін сұраймыз. Үйге келгендегі отбасындағы жағдайды олар да мысалға оларға айтпаса да түрлерінен білуі мүмкін, дене жарақаттары көгерген. Яғни сіздер бұл жерде білім беру мекемелерімен, денсаулық сақтау мекемелерімен үнемі байланыста отырасыздар. Байланыста отырамыз, бірақ көп жағдайда көбісі бізге хабарламайтындай жағдайлар болады. Мен осы сәтті пайдалана отырып, әрбір жалпы тек қана бұл органдардың қызметкері емес, жаңағы мен айтып кеткен заңның бірінші бабының 5-ші тармағында осы тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасының субъектілері мемлекеттік органдар, ұйымдар және Қазақстан Республикасының азаматтары делінген. Барлық қоғам жауапты. Сондықтан қоғам жауапты. Әрбір қоғамның мүшесі осындай жағдайларға көз жұма қарамау керек. Ақмарал ханым, елдің қай өңірлерінде әйелдерге көп қорлық көрсетеді? Неге ол аймақ? Қандай себебі бар? Жалпы егер де халық санының көптігіне байланысты деп ойлаймын, бірінші кезекте Алматы қаласы, одан кейін Астана қаласы, ал халық саны бірдей өңірлерге келетін болсақ, ең көп тіркелетін Павлодар облысы, одан кейін Қостанай облысы. Оның себебі біз әлеуметтік зерттеулер жүргіземіз, оның себебі былай деп айтуға болады. Мысалға, ол Павлодар қаласында халық саны бірдей болса да басқа өңірлермен, мысалға басқа бір қалай Шығыс Қазақстан облысымен делік, бірдей халық саны, бірақ оларға қарағанда өте көп. Ол Павлодар қаласында өзінің құқығын білетін, жалпы ақпараттарды қарап бізге жүгінетін жәбірленушілердің көптігі деп айтуға болады. Өз құқықтарын қорғай алатын, өзінің құқығын білетін. Яғни бұл жерде бізде әр облыста, мына облыста заң бұзылмайды деген сөз емес. Бұл жерде біз көбіне ақпаратты кім береді? Жаңа жоғарыдағы біз тақырыбымызға қайтып ораламыз. Яғни кезілген қоғамдағы құқық бұзушылыққа көз жұма қарамайтын, көзі ашық, құқықтық сауаты жоғары азаматтар сізге көбіне хабарласқаннан кейін сіздер солай статистика жасап, сосын осындай деректі жинап нәтижесін көрсетесіздер. Бұл жерде бір басқа облысты қаралап, басқа өңірді ақтап ала алмаймыз. Дұрыс айтасыз.
Енді қайтып үйіне барғысы келмейтін әйел адамдарға қандай көмек көрсете аламыз? Оңалту орталықтарына барғын келмейтіндер дейтіндер үшін қандай қарастырылған? Тағы айтып кетейін, сол еліміздің жасап жатқан шараларының біреуі. Күйеуіне барса, ол-қолы көтереді, өзінің төркініне келсе, тағы да күйеуінде тыңда дейді, мына жаққа келсе, қоғам күстен алайды. Дәл осындай ситуацияға түсіп қалған әйел азаматтар болса. Елімізде 2015 жылдан бастап дағдарыс орталықтары жұмыс жасайды. Басында бірден мемлекеттік бес қана еліміз бойынша бес дағдарыс орталығы ашылған болса, бүгінгі күнде мемлекеттік 19 дағдарыс орталығы бар. Бұрын тапшылық жоқ па? Бар. Үкіметтік емес ұйымдардың ашқан дағдарыс орталықтарын қосқанда жалпы еліміз бойынша 69 дағдарыс орталығы бар. Көптеген аудандарда әрине жоқ дағдарыс орталықтары. Ол аудандардан облыс орталығына баруға тура келеді. Біздің полиция қызметкерлері жаңағы оқиға болған орынға барғанда, жаңағы дәл сіз айтып кеткен ситуацияны көргеннен кейін әйел азаматшаға бірден жаңа дағдарыс орталығының көмегін ұсынады. Тіптен аудан орталығына дағдарыс орталығы болмаса да өз күшімен облыс орталығына алып барып орналастырады. Яғни дағдарыс орталықтарында бағыт-бағдар береді. Бағыт-бағдар береді. Барлық дағдарыс орталықтарында психологтар бар. Бес түрлі жалпы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Одан кейін еліміз бойынша өздеріңіз білесіздер, жақында қазан айынан бастап 111 ұлттық жедел желісі іске қосылды. Оның алдында 150 ол үкіметтік емес ұйымдардың несі болған, жедел желісі болған, 150 сенім телефоны болды. Сондай ақ дағдарыс орталықтарының барлығында сенім телефондары жұмыс істейді. Біздің полиция қызметкерлері өздерінің өңірлерінің дағдарыс орталықтарының сенім телефондары олардың қолдарында бар. Бірден жәбірленушілерге береді, дағдарыс орталығынан психологиялық көмек алуларыңызға болады деп. Сондай ақ жаңағы сіз айтып кеткен жағдайда әйел азаматты ондай қауіпті жағдайға қалдырмайды. Отқа тастап қоймайды. Тастамайды. Бірден бала-шағасымен алып барып орналастырады. Жалпы зорлық-зомбылыққа төзбеу мәдениеті заңнан басталады ғой. Жанжал болған үйге әлеуметтік желіден оқитынбыз, зардап шеккен азаматтар, азаматшалар, қорғаушылар келіп тұрып қайтып кеткен кездері болды дейді. Яғни жәбірленуші агрессор тарапынан қорлық зорлық көріп, қорғаушылар көріп, қазір бәрі шара қолданбай. Мен көріп тұрмын ғой, бәрі жақсы ғой. Міне неге арызданасың деп, немесе арызын қайтармайды ғой дегенмен қанағаттандырмаса, жәбірленуші қайда жүгіну керек? Жәбірленуші кез келген өңір болсын, жалпы кез келген... Және ондай құқық қорғаушы қандай жаза бар? Қазір айтам. Кез келген ұялы телефонда, білесіздер, біздің 102 каналына тегін қоңырау шала алады. Кез келген жерден ешқандай байланыс болмаса да, жедел желі екенін білесіздер. Сондықтан 102-ге қоңырау шалу арқылы, жаңа айтып кеткен 111 сенім телефонына қоңырау шалу арқылы өзінің басынан өткен жаңағы оқиғаны айтып, немесе заңсыздықты айтып, полиция қызметкерлеріне байланысты жүгінулеріне болады. Және біздің 102-ге қоңырау шалып, полиция қызметкерінің шара қолданбағанын туралы айтса, 102 бірден оларды біздің өзіндік қауіпсіздік деген әрбір өңірдің бөлімшелері болады. Бірден сол өзінің қауіпсіздіктің несіне тіркейді, қосады, телефон арқылы қосады солардың сенім телефонына. Өзіндік қауіпсіздік бөлімшесінің қызметкерлері ол жағдайды өздері тіркеп, шара қолданады. Адам құқығын бұзу ешқандай ақтап ала алмайтын жайт. Соңғы уақытта осы әйел азаматтарға көрсетілген зорлық-зомбылықпен, тергеу істерімен енді қорғаушы әйел азаматтар айналысады екен. Бұл нені өзгертеді? Қылмысты азайта ма, әлде қандай да бір басқа себебі бар ма? Жалпы жаңа айтып кеттім, 99 жылы біздің елімізде құрылған бөлімше туралы, бірақ ол бөлімшеде осы 21 жылдың аяғына дейін 120 ғана қызметкер болды. Яғни әрбір үлкен қалаларда және облыс орталықтарында ғана бір-бір қызметкерден болды. Аудандардың бәрінде болған жоқ. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың тікелей нұсқауымен 2021 жылдың аяғында әрбір аудандарға бір-бір инспектордан енгізілді. Одан кейін әйел тергеушілерді енгізді біздің ішкі істер министрлігі. Ол әйел тергеушілер жалпы жыныстық қол сұғылмаушылыққа байланысты, жалпы әйелдер мен балаларға қатысты қылмыстарды ғана тергейтін тергеушілер. Одан кейін жақында ғана өздеріңіз жаңалықтан естіген боларсыздар. Осы 2020 жылдың
23 жылдың 8-ші желтоқсанында адам құқықтары және заң үстемдігі саласындағы әрекет деген жоспар президенттің жарлығымен қабылданды. Оның ішінде бір тармағы ішкі істер министрлігінде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жөніндегі арнайы мамандандырылған бөлімше құру деген тапсырма болды. Сол тапсырманы орындау бойынша қазіргі таңда біз ішкі істер министрлігі жалпы барлық өңірлерге біз жаңа айтып кеткендей бір-бір ғана инспектордан болды ғой. Әрбір өңірде барлық халық санына жететіндей солармен нәтижелі жұмыс жасай алатындай қызметкерлердің санын енгізу сұрақтарын қазір пысықтап жатырмыз. Бүгінгі таңда бізде жергілікті атқару органдарымен және үкіметпен жасалып жатқан жұмыстар бар. Енді бұл жерде менің сұрағым бәлкім бір асығыстау болуы мүмкін, өйткені Ақмарал ханым әрине әйел азаматтарының осы іспен айналысуын біз әрине уақыт көрсетеді. Иә, қазір жұмыстар жүріп жатыр ғой. Енді мен сізге бір сұрағымды қояйын. Таяуда халық қалаулылар осы харассментке қатысты мынандай сауал тастады. Тұрмыстағы зорлық-зомбылықтан бөлек көшедегі қоғамдық көліктердегі қоғамдық орындардағы әйел азаматтарға, қыз бойжеткендерге былайша айтқан кезде тырнақшаның ішінде қырындауды да немесе қандай да бір қылық көрсетуді де қылмыс деп бағалауды сұрады. Енді түні күні әлеуметтік желіде оқып қалдым, қымызды кім ішпейді, қызға кім қарамайды, бұл қалыпты нәрсе ғой деп. Әрине бұл ақтабалға келмейді меніңше. Енді осындай харассмент көрсететін азаматтарға қандай жаза бар? Енді бұл жалпы біздің қылмыстық кодексте ондай бап қарастырылған, бірақ өздеріңіз білесіздер, бізде кез келген заң дәлелдеуге жатады, мысалға кез келген қылмыстық бапта дәлелдеуге жатады. Көп жағдайда жаңағы дәл сіз айтып кеткен бапты дәлелдеу өте қиын, біздің тергеушілерге дәлелдеу өте қиын. Сондықтан дәлелдердің жоқтығына байланысты көбінесе қысқартуға жатып жатады. Сондықтан жаңағы сіз айтып отырған харассмент ұғымы және харассмент деген бап біздің қылмыстық кодекске енетін болса, ол кезде дәлелдеуді қажет етпейтін еді деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі таңда мәжілісте қаралып жатқан заң жобасында сол депутаттардың ұсынысы қаралып жатыр. Егер де жалпы барлық мемлекеттік органдар, бізде тек қана мемлекеттік органдар емес, кез келген заңды қарағанда бізбен бірге үкіметтік емес ұйымдар, қоғам белсенділерінің өзі бізбен бірге жұмыс тобында жұмыс істейді. Яғни сіздің айтқаныңыз заң жүзінде бекітілу керек қой. Қолданса, қолдау тапса, онда қабылданады деп ойлаймын. Жақсы. Ақмарал ханым, келіп сүбелі сұхбат құрғаныңызға, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Қадірлі көрермен, бүгінгі сұхбаттың тақырыбы жалпы Қазақстандағы әйел қауіпсіздігі, гендерлік теңдік, адам құқығы жайлы болған болатын. Біз сіздермен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.